Ассалаумағалейкум. Хабар арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Талғат Алман. Бүгін Алматыда Қазақстан-Иран форумы аяқталады. Үш күнге созылған жиында талай тақырып талқыға түсті. Іскерлік байланысты дамытуға бағытталған уағдаластықтарға қол жетті. Бірлескен мұнай өңдеу зауытын салудан жасыл экономиканы өркендетуге дейінгі аралықта көптеген жобаларды жүзеге асыру жолдары да пысықталды. Екі ел арасындағы сауда-саттықты жандандыруға өзек болатын мәмілеге де қол қойылатын секілді. Жаңаөзен, Беркет, Горган, темір жол желісі Қазақ-Иран экономикасына кең тыныс ашатынын да анық. Форум қарары мен қорытындысы жайында келесі жаңалықтарда хабарлайтын боламыз. Ақмола, Қостанай және солтүстік Қазақстан облыстарының ауыл шаруашылық өнімін өңдеушілерге еліміздің агроөнеркәсіп кешенінде қолға алынған мемлекеттік қолдаудың жаңа түрі таныстырылды. Түсіндіру тобын Көкшетауға Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы вице-министрі Ермек Көшербаев бастап келді. Ол алдымен Зеренді ауданындағы Milk Project сүт зауытында болып, нысанның жұмысымен танысты. Айта кетейік, аталған сүт зауыты бүгінде тәулігіне 50-55 тонна сүт өңдейді. Мұнда шығарылған өнімнің 40-60 тоннасы апта сайын кедендік одақ аясында Ресейдің бірнеше қалаларына жөнелтіледі. Ал үш бірдей облыстың ауыл шаруашылығы өнімін өңдеушілері бас қосқан жиында қосымша құн салығы сомасын субсидиялау мәселесі түсіндірілді. Мемлекеттік қолдаудың бұл түрі ауыл шаруашылығы саласындағы өңдеуші кәсіпорындарды өте қызықтырып отыр. Себебі бұл дайын өнімнің өзіндік құнының арзандауына жол ашып, зауыт фермаларға жаңа сатылым аумақтарын игеруге мүмкіндік береді. Субъектам АПК необходима государственная поддержка. Агроөнеркәсіп кешенінің нысандарына мемлекеттік қолдау ауадай қажет. Оның үстіне елбасы өңдеуші кәсіпорындардың бәсекеге қабілеттілігін жоғарылатып, оларға өз өнімдерін жаңа нарықтарда саудалау тапсырып отыр. Сондықтан өнім өңдеушілерге шикізатты арзан бағада алуға мүмкіндік беріліп, дайын өнімін тез әрі көп көлемде сата алатындай жағдай жасалуы қажет. Для нас это очень хорошее дело. Бұл біз үшін өте жақсы бастама. Себебі қосымша құн салығына қатысты бірқатар мәселелер бар. Біз көбінесе жеке шаруалармен жұмыс істейміз. Ал олар біздің қосымша құн салығының өсуіне ешқашан үлес қосқан емес. Сондықтан бізге экспортқа шығарда екі есе салық төлеуге тура келеді. Батыс Қытай, Батыс Еуропа халықаралық транзиттік жолының Жамбыл облысы аумағында жолаушыларға қызмет көрсететін алғашқы кемпинг ашылды. Онда жол үстіндегі көпшілікке түрлі қызмет көрсету көзделген. Берік пен Фархат Алматыға жол тартып барады. Саудамен айналысатын жігіттердің көп уақыты осы жолда өтеді. Түнмен жүздеген шақырымды артқа тастаған олар енді бір мезгіл ат тізгінін тартып, тынығып алмақшы. Саламатсыздар, қош келдіңіздер. Жолаушыларға бұл кешен өте қолайлы. Ыстық тамақ ішіп, тегін Wi-Fi желісі арқылы ғаламтордан ауа райы мен жолдағы жағдайды біліп алуға болады. Негізі бұндай жерлер мен ойлаймын, что көп керек деп. Негізі, потому что жансыз жол болғаннан кейін жолда адам шаршайды, көз ауырады, түнде не қылады, жүреді. И уже мысалы апатқа не қалмас үшін лучше тоқтап демалып, адам тынығып тамақ ішіп сөйтіп ары қарай жансыз жол жүрген дұрыс деп ойлаймын негізі. Кешеннің іші ежелгі Тараз тарихы көріністеріне толы. Бұл әсіресе шетелдік меймандарды қызықтыра түседі екен. Әкімші Сәуле мұнда аяқ басқан әрбір жанның көрсетілген қызметке көңіл толып кетуіне жауапты. Сондықтан ол бірінші кезекте тазалық пен қызмет сапасына аса көңіл бөледі. Жуынатын жері, тоңазытқышы және екі адамға арналған төсек, ішінде салқындатқышы бар. Келген адамдарға өте ыңғайлы. Үлкен жолдың үстінде болғандықтан бағалары қымбат емес. Айтпақшы, мұнда 30-дан астам адам еңбек етеді. Тең жартысы жақын жердегі ауыл тұрғындары. Бірі жанармай құю бекетінде, бірі дүкен сатушысы, сондай-ақ автотұрақта, дәмханада жұмыс істейді. Келешекте мұндағы қызметкерлер саны артатын болады. Өйткені кешенді логистикалық орталыққа айналдыру жоспары бар. Шет-шеттен келген бағанағы Еуропадан, Қытайдан келген, Ресейден келген автокөліктің бағанағы егелері осы жерден бағанағы жүк басып, осы жерден бағанағы жүктерін түсіріп, осы жерде дем алып, осы ғимаратта осы комплекста полностью бағанағы жүктерді күтіп, осы біздің Жамбыл өңіріне шығып жатқан жүктерді алып кету, сол сияқты ары қарай дамитын ойлар бар. Жол мұраты жету, ал осындай орталықтар халықаралық көлік дәлізімен қатынайтын көпшіліктің діттеген жеріне жылдам ғана емес, еш қиындықсыз баруына жағдай жасайтыны анық. Батыс Қытай, Батыс Еуропа халықаралық көлік дәлізі екінші ұлы жібек жолына айналмақшы. Жол толығымен салынып біткен соң Азия елдері мен кәрі құрлық арасындағы тауар тасымалы еселіне түсіп, екі бағытта қатынайтын халықтың саны да артады деп күтілуде. Міне, сол кісілердің сапары сәтті болуына осындай
орталықтар қызмет ететін болады. Жалпы Жамбыл облысы аумағында осы секілді 10 нысан бой көтереді деп жоспарланған. Нұржан Мергенбай, Ахан Абылқайыров, Бақытжан Бапаев, хабар Жамбыл облысынан. НАСА ғалымдары Кеплер телескобының көмегімен жаңа ғалам шарды анықтады. Ол күн жүйесінен алшақ тұр, сонымен қатар жер шарына өте ұқсас көрінеді. Тек көлем жағынан 60%-ға үлкен екен. Жердің егізі бізден 1400 жарық жылына тең қашықтықта орналасқан. Тылсым ғарыш кеңістігінде жер шарына сипаттас келетін ғаламшарлар бұған дейін де табылған. Алайда Кеплер 452b деп аталған соңғы жаңалық біздің күн жүйемізге өте ұқсас жүйеде орналасқан. Сонымен қатар ол да күнге ұқсас жұлдызды айналып жүреді. Америка президенті Барак Обама сауда-экономикалық қарым-қатынасты талқылау мақсатында Кения мен Эфиопияға жоспарлаған сапарын аттанды. Ресми кездесулерден басқа Обама Кенияда тұратын туыстарымен жүздесуді көздейді. Обама ақшта дүниеге келгенімен әкесі Кениядан. Бүгінгі таңда оның көптеген жақындары осы елде. Өзі атамекеніне 4-ші рет келіп отыр. Ал ақш президенті лауазымындағы алғашқы сапары. Кения жоспарланған келіссөздердің қауіпсіз өтуіне дайындықты бастап кеткен. Бұл жұмыстарға 10 мың кениялық полиция қызметкері мен Американың құпия қызмет мамандары жұмылдырылған. Соңғыларының саны көп болғаны сонша, оларды Найробидағы 3 қонақ үй орналастырған. Сонымен қатар Кения жағалауында америкалық бірнеше әскери кеме мен авианосец тұр деп хабарлайды жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары. Осындай көлемдегі қауіпсіздік шараларын жүзеге асыруға CNN-нің таратқан жалған ақпараты әсер етті. Мәліметтерде Кения әлемдік қауіпсіздік талаптарына сәйкес келмейтіні, келіссөздердің жоспардағыдай өтуіне күмән келтіруі анық айтылған. Бұл ақпарат құралдарының жұмысындағы олқылықты көрсетеді. Түркияда полицейлерге қарсы шабуылдар тыйылар емес. Диярбакыр провинциясында жүздерін тұмшалаған әлдегімдер жол полициясының екі қызметкерін атып кетті. Ауыр жарақатпен ауруханаға жеткізілген сақшының бірі қаза тапты. Жергілікті құқық қорғау қызметкерлері тергеу амалдарын бастады. Естеріңізде болса, бірер күн бұрын ғана Түркияның Сирия мен шекаралас аймағында қаскүнемдер қызмет бабымен келген екі полицейді уақытша тоқтаған үйлерінде өлтіріп кеткен болатын. Олар желкеден алған ауыр соққыдан соң тіл тартпай кеткен. Ал Джейлан Пынар ауданының мэрі Мендерес Атилла бұл қылмыс Күрдістанның жұмысшы партиясының лаңкестері ұйымдастырған өш алу операциясы болуы мүмкін дегенді алға тартты. Әзірге полицияға қастандық жасаған қылмыскерлер ұсталған жоқ. Оралда экзотикалық құстар көрмесі ашылды. Мұнда оңтүстік Американың тропикалық ормандарын мекен ететін 20 шақты құс, сондай-ақ сүтқоректіден гиббон мен мексикалық бір жаннат әкелініпті. Құстардың ең кішкентайы зебра тәріздес амадин, оның бойының ұзындығы небәрі 5 сантиметр, ал ең ірісі жасыл қанатты ара тотықұсы. Ол онда, қалғандары 3-4 жаста екен. Күтімі күшті болса, тотықұстар 100 жасқа дейін өмір сүреді. Бұл көрмеден адамша сөйлей алатын сұр жаконын да көре аласыз. 1500 сөзге дейін жаттап, жадында сақтай алатын бұл тотықұс түрі кезінде Гиннестің рекордтар кітабына енген. Көңіл күйі жақсы кезде өте әңгімешіл де, көңілі болмаса сөйлемей қояды екен сұр жако. Құс екеш құстың өзінде түрлі мінез бар. Мәселен, какаду деген өте кекшіл құс. Ренжітіп қойсаң бітті. Өмір бойы ұмытпайды соны. Мына какаду бұрын шақырғанымда жаныма жетіп келетін. Қазір мүлдем жоламайды. Сұр жакоға көп көңіл бөлгенім үшін ренжіп жүрмеген. Қалаға көрме келсе қуанып қаламыз, өйткені бізде экзотикалық құстар өте аз. Тотықұстар облыстық биологиялық, экологиялық орталықтарда ғана бар. Балалар көбіне сонда барады. Жан жануарлар әлемімен танысу ойын баласының дүниетанымын кеңейтуге зор ықпал етеді. Қайрат кешегі ойында кежегесі кейін тартса да Еуропа лигасының 3-ші іріктеу кезеңіне жолдама алды. Ереванда жергілікті Алашкерт командасымен алаңға шыққан Владимир Вайс шәкірттері 1-2 есебімен ұтылды. Алайда апта бұрын Алматыда тіркелген 3-0 нәтижесі Қайратты келесі кезеңге өткізді. Еревандағы қарымта кездесу Алашкерт үшін сәтті басталған. 28-ші минутта Аррат Арекелиан мергендік танытса, Қайрат футболшылары тайм соңына қарай нәтижелі жауап қатты. Голдың авторы Жерар Гоу, алайда соңғы минуттарда Араужо Дос Сантос белсеніп Алашкертті алға жетеледі. Енді Қайрат шотландиялық Абердинмен ойнайды. Әзірге осы, түскі жаңалықтарда жүздескенше.